Аллах субхана тағала Құран Керимде: «Уал аср иннал инсана лафи хуср илля аллазина аману ва амилус салихат ва тавасау бил хаққи ва тавасау бис сабр» деді. Заман қасірет, адамзат өкінішті болады, қайғы қасіретте болады, бармағын шайнауда болады. Неден? Өмірінде бекерден бекер өткізіп жібергендігіне. Айналайын көкем, міне, жасың 60-қа келді. Неше пара Құран білесің? Хош, өзіңнің әшейін осы намазыңда оқылатын сүреңді тәжвидпен оқи аласың ба? Кімге ренжисің? Өмірің өтіп кетті. 12 жаста намаз парыз еді. Жарайды, мейлі, 40-тан кейін бастадың, мейлі, 50-ден кейін бастадың. 50-ден 60-қа шейін 10 жыл бар. 10 жылда ең кемде 10 сүрені тәжвидпен оқып жаттай алатын уақытың болған еді ғой. Бірақ әттең, уақытың кетті. Дүние қудың, мал қудың, әйтеуір өміріңді өткіздің. Телефон шұқыладың, мұрныңды шұқыладың, өмірің өтті кетті. Кімге өкінішті?